Алматыда банктерден ақша ұрлаған қарбана Кобальт трансұлттық киберқылмыс ұйымының екі өкілі 8 жылға сотталды. Қалалық прокуратура анықталғандай, сотталғандар 2016-2017 жылдар аралығында ақпараттық жүйелерді бұзу арқылы қазақстандық екі банктен 2 миллиардтан асам қаржы ұрлаған. Бұдан бөлек тағы 8 миллиард теңгені жымқырмақ болған. Бұл қылмыстық ұйым әлемнің 40 еліндегі 100-ден астам банкты тонап 1 миллиард ақш доллары көлемінде шығын келтірген. Қазір топтың өзге де мүшелері анықталып, оларға іздеу жарияланған.